Ассаламу алейкум. Эфирде мүдделер тоғысында бағдарламасы. Бизнес пен экономикадағы соңғы жаңалықтармен сіздерді мен Жасын Біркенов таныстырамын. Дәл қазір. Және бүгін көретіндеріңіз. Әлем экономикасындағы тың өзгерістер. Форумның алғашқы күнінде не қаралды? Бизнес мүдделерін кім қорғай? Кімнің көмегіне жүгінуге болады? Сіз не қалайсыз? Жайлы, әлде қауіпсіз үйде ме? Еуразиялық экономикалық одаққа қарасты іскерлік кеңестің алғашқы отырысы өтті. Астана экономикалық форумының аясында бұл жаһандық мәселелерді талқылауға және оларды шешуге арналған жыл сайынғы сұхбат алаңы. Мұнай бағасының өзгеруі, Ресей рублінің келешегі, Жібек жолын жаңғырту бұның бәрі биылғы алқалы жиынның өзекті тақырыптарының бірі. Форумның алғашқы күнінде тағы нендей мәселелер қаралды? Алдағы материалымызда толығырақ. Астана экономикалық форумында саясат пен бизнес гурулары, әлем елдерінің сан саладағы маңдай алды мамандары бас қосып, ғаламдық экономикаға қатер төндіріп тұрған түйткілдердің түйінін тарқатуға тырысты. Сарапшылар бірінші кезекте инфрақұрылымды дамыту мәселесіне зер салды. Ұлы Жібек жолын қайта жаңғырту жоспарланған. Қазіргі таңда бұл жобаға орталық және оңтүстік Азия, таяу шығыс пен Еуропа мемлекеттері қызығушылығын танытып отыр. There are many topics being discussed here, but the өздеріңіз көріп отырсыздар, бүгінде қаржы қыспағы шарпымаған бірде-бір ел жоқ. Қазір бүкіл әлемді құрсауында ұстап тұрған осындай экономикалық дағдарыс жағдайында инфрақұрылымдық жобалар жаңа жұмыс орындарының ашылуына, маңызы зор күре жолдарының салынуына мол мүмкіндік туғызып, жарқын болашаққа жол ашады. Жасанды зияткерлік, робот техникасы, генетика секілді тақырыптар төңірегінде пікірталастар өрбіді. Сарапшылар серпінді технологиялардың қоғам және еңбек нарығына әсерін саралады. Бұл технологиялардың пайда болуы мен олардың дамуы жұмыссыздыққа әкеліп соғамы жоқ әлде жаңа дағдыларды талап ететін жаңа жұмыс орындарын ашама деген сауалдар қойылды. Қазақстанда жоғары технологияларды дамытуға кедергі келтіретін факторларды көріп тұрған жоқпын. Қаржылық қызмет көрсету дамытып, валюта тұрақтылығын қамтамасыз ету қажет. Сингапур мен Гонконгте секілді қаржылық қызмет көрсету түрлерін дамыту негізі ретінде бұны көп адам қолданады. Жаһандық дағдарыс Бразилдің экономика іргесін шайқалтып, есеңгіретіп жатыр. Мұнай бағасының ауытқуы қара алтынды экспорттаушы мемлекеттерге күшті әсер етті. Мұнайдың бір баррелі алдағы жылдары 100 ақш долларына дейін жетуі ықтимал. Бүкіл әлемдік банк сарапшыларының пікірі осыған саяды. Бұл ретте Қазақстанның экономиканы әртараптандыру саясатын тығырықтан шығу жолдарының бірі деп санайды олар. Дөңгеленген дүниенің біразда өркендеуі үшін бұл тың шешім. Экономический рост, экономическое развитие это. Алға қойған міндеттер баршылық, талқыланатын өзекті тақырыптарды көп. Экономикалық даму бұл экология, климат, әлеуметтік сұрақтарды қамтитын кешендірді. Сыннан гөрі нақты ұсыныстар бүгін көп айтылды. Әлемдік дағдарыстан алып шығуға ықпал ететтігін үмітті көлеген форумды Каспий транзиттік дәлізеде талқыланды. Урбанизация мәселесі де қозғалды. Жасыл экономика мен инновацияларды назардан тыс қалмады. Сарапшылар жайғана сөз қылмады, тығырықтан шығар жолдарды іздеді. Бизнестің еш кедергісіз, емін еркін жұмыс істеуі тиіс деген мемлекеттік саясаттың берік қағидасын ұстану әзірге мүмкін болмай отыр. Өйткені күнделікті өмірде бизнесмендер алуан түрлі қиындықтарға тап болады. Алайда 2013 жылдың қараша айынан бастап бұл мәселенің оңтайлы жолы табылды. Ұлттық кәсіпкерлер палатасы жанынан кәсіпкерлердің құқықтарын қорғау жөніндегі кеңес құрылды. Мы ни с кем считаться не будем. Біз ешкімен санаспаймыз. Заң бойынша бізге не тиесілі, соны талап етеміз. Кәсіпкерлердің қызметіне кедергі келтіріп жүрген кез келген азаматтың атын жариялауға дайынбыз. Оның фамилиясына да, қызметіне де, шеніне де қарамаймыз. Ғани Қасымовтың қатаң ескертуі негізсіз емес. Бизнесмендер тарапынан көп шағым түсіп жатыр. Ел бойынша 5000-дай өтініш тілек келген екен. Олардың 30% қаралып, оң шешімін тапқанмен үстінен тағы шағымдар түсуде. Сондықтан 5000 деген сан өзгерсіз қалып тұр. Белгілі бір проблемалар жүйелі түрде қайталанатындар да бар. Мұндай жағдайда палата жанындағы кәсіпкерлердің құқықтарын қорғау жөніндегі кеңес өзекті мәселені егжей-тегжей зерттеп, оны бизнесменнің пайдасына шешуге тырысады. Бәрі заңның аясында. Конкретно я вам примеры приведу. Вопрос стоит о том, чтобы мен сіздерге бір мысал келтірейін.
Бүгінде кәсіпкерлік субъектілері төлейтін электрқуатына қатысты дау туып жатыр. Қазіргі таңда шағын, орта және ірі бизнес төлемақына алдын-ала төлеп жүр. Осыған байланысты шағымдар түскен кезде біз бұл сұрақты зерттей бастадық. Табиғи монополияларды реттеу агенттігінен бұл мәселені өз бақылауына алуды талап еттік. Өйткені заң бойынша бір ай бұрын емес тұтынған электр энергиясы үшін төлеу керек емес пе? Бұл тағы бір проблема. Егер бизнесмендер жарық үшін алдын-ала төлемесе, монополистер оларды электр қуатынан айырып тастайды екен. Жұмыстың тоқтап қалуы бұлай тұрсын, қондырғылар істен шығып жатыр. Бұл өз кезегінде үлкен шығындарға әкеп соқтырады. Кеңеске келіп түсетін кәсіпкерлердің өтініш-тілектерінің арасында жер қатынастары, архитектура, құрылыс, мемлекеттік сатып алулар, көлік тасымалы және табиғи монополиялар субъектілерімен қарым-қатынасқа байланысты сұрақтар да бар. Түсіп жатқан шағымдар бұл заңның кем тұстарын көрсетеді. Сондықтан ұлттық палатаның осы құжаттарға өзгерістер енгізу үшін ұсыныстар жасауға мүмкіндігі туады. Мы подписываем меморандумы с теми организациями, которые должны по своей функциональной обязанности противодействовать. Біз жемқорлыққа қарсы күресуге міндетті мекемелердің барлығымен меморандумға қол қойып, бірге келісімге келудеміз. Бұл кәсіпкерлердің құқықтарын қорғауға өз септігін тигізеді. Қазіргі таңда бас прокуратура, қаржы полициясы және ішкі істер министрлігі бізді қолдап отыр. Жергілікті атқарушы органдармен де тығыз байланыстамыз. Ұлттық палата жанындағы кәсіпкерлердің құқықтарын қорғау жөніндегі кеңеске депутаттар, заңгерлер, қоғам қайраткерлері, күш құрылымдары мен бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері кіреді. Олардың міндеті отандық бизнеске еш кедергісіз жұмыс істеуге мүмкіндік беретін қолайлы жағдай жасау, деді Ғани Қасымов. Стратегическая задача, поставленная Елбасы. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың алға қойған міндеттерінің бірі ол кәсіпкерліктің ел экономикасында лайықты орын алу. Бүгінгі күні экономикадағы бизнестің үлесі 20% құрайды. Президент қойған тапсырма ол 40-50%-ға дейін жеткізу. Күнделікті өміріміз кәсіпкерлік қызметпен тығыз байланысты болуы тиіс. Айтпақшы, ұялы телефонда кәсіпкерлерге арналған бизнесмен деп аталатын арнайы қосымша пайда болды. Бұл бағдарлама арқылы бизнесмендер заң бұзушылықтар туралы прокуратураға шағым бере алады. Мобильді қызметтің бұл түрін App Store мен Google Play-ден көшіруге болады. Үйдің қауіпсіз, әлде жайлы болғанын қалайсыз ба? Ақылды үй жүйесі пәтеріңізді 5 жылдызды баспанаға айналдыруға қауқарлы. Бірақ бұның бағасы қандай? Қалтамыз көтереме? Жаңа технологияны пайдаланып жүрген астаналықтар ең алдымен неге көңіл бөледі? Осы сұрақтардың жауабын іздеп көрдік. Қазақстанда жақында ғана пайда болған бұл технология жоғары қауіпсіздік пен жайлылыққа кепіл береді. Бірақ мұндай жүйені енгізу барлық пәтер иелері үшін қалта көтерерлік емес. Бір ғана смарт терезенің шаршы метрі 180 мың теңге. Ал рол перденің құны 50 мыңнан 70 мыңға дейін. Қымбат дерсіз. Алайда мамандардың айтуынша ақылды үй жүйесі экономикалық тұрғыдан алғанда өте тиімді. Система сама по себе изначально по стоимости выходит дороговато, но со временем при эксплуатации... Әуелде бұл жүйе қымбатқа түседі. Пайдалануға берілгеннен кейін ол есесін қайтарып алады. Өйткені бұл технология электр қуатын үнемдеуге мүмкіндік береді. Яғни жылыту құрылғылары бірден толық іске қосылмайды. Кесте бойынша адамға қажет температураны жасайды. Біздің жүйеде салқындатқыш пен жылыту, жылу едендер мен радиаторлар бір уақытта бірге жұмыс істемейді. Жайлылық керек пе, қауіпсіздікті қалайсыз ба? Таңдау өз еркіңізде. Жылыту, салқындату, жарық бере жүйелерінің бәрі жайлы жағдайға жатады. Қауіпсіздікке де көңіл бөлсеңіз болады. Баспана иесі үйде болмағанда автоматты түрде теледидар қосылып, перделер ашылып жабылады. Осылайша пәтерде адам жүргендей әсер береді. Каждый заказчик для себя сам определяет приоритеты, что ему важнее. Тапсырыс берушілердің таңдау еркіндігі бар. Кейбірі қауіпсіздікке зер салып, су өтудің қорғанады. Дабыл қағу жүйесімен жарақтылады. Енді бірі жайлылыққа көңіл бөледі. Климатты жарықта мультимедиялық қондырғылармен теледидарды басқаруды орнатады. Еуропалықтар ақылды үй жүйесін ең алдымен энергия қуатын үнемдеу үшін енгізеді. Осыдан кейін бірақ жайлылық туралы ойлайды. Ал ресейліктер үшін бәрі керісінше. Қазақстандықтар ше? Экспо 2017 көрмесі қарсаңда бізде бұл технологияға сұраныс артқан. Бұдан өзіңіз ой түйіңіз. Осымен біздің хабарымыз тәмәм. Сау болыңыздар.